Kosul seyhin. Al кеттік. Міне тағы бір нұсқа талдап жіберетін ойымыз бар. Так, мынау жаңағы есеп. Бірінші мына жерде мына мырыштың пайызын табатын едік. Бұл 25% болып шығады. 25% дегеніміз 4-тен 1 бөлік. 360-тың 4-тен 1 бөлігін тапқан кезде, 360 градустың 4-тен 1 бөлігін тапқан кезде бізде ол 90 градус шыққан еді. Мінекей. Кетті. Келесі есеп. Екі санның қосындысы 423. Осы сандардың бірі 5 цифрмен аяқталады. Так. Егер 5 цифрын өшірсе, екінші сан шығады дейді. Так. Енді қарайық. Онда 38-ден бастаған дұрыс. Себебі 385-ке 38 қосқан кезде, 8 бен 5 қосылып, 3 бен аяқталатын болады. Есептеп көресілер, 13 бір ойға кетеді. 11 ойда мен 12 шығып тұр. Сіз жауап. Иә? Түсіндіңдер ма? Міне, өзі 385-ті. Егер соңындағы 5 пен аяқталады дейді. Егер 5-ті өшіріп тастасақ, онда қалғанына екінші сан болып қалады дейді. Біздің іздеп жатқан санымызда ол как раз 38 болады. Ол екеуін қосқан кезде есептегі 423 саны шығып тұру керек. Кетті ал. Түбір астында 43 саны 2 қандай натурал санның? Енді түбір астында 43 болатын болса, жай ғана былай ойласақ болады. 43-тен кейінгі, 43-ке дейінгі түбірден шығатын сандарды. 43-тен кейін 49-дан 7 шығады. Оның алдында 6 бар деген сөз. Енді осы екі натурал сандардың қосындысы қанша болады дейді бізде? 13 болады. Кеттік. Түсінбесіңдер, сразу есеп нөмірін жаза салыңдар. Қорапта нанша шарлар бар. Араластырып бір шар алынғанда алынған шардың көк жақсылап оқыңдар. Болмау, болмау. Болу деп оқып қала береміз де біз болмау дейді. Көк болмайды. Көктен басқа цветтер бізде 10 түс бар. Ал жалпы ол жерде 15. Значит, 5-ке қысқартып жіберсек 2 бөлінген 3 немесе 3-тен 2 деген жауап болады. Көк болу деп оқып қойсаңдар, онда біз аға түсіп қаламыз да қате болып қалады жауап. Жақсы оқыңдар. Болу, болмау. Так, 5-ші есеп. Оқушының осындай өзгеріс ауқымын табыңыз дейді. Ең үлкенінен азайтамыз ең кішісін. 2. Тырыс. Так, келесі. Ой. Диаграммада қораптар түрлі түсті шарлардың саны көрсетілген. Жасыл түсті шар алу ықтималдығы дейді. Жасыл түсті дегеніміз бізде 14. Қазір алымы 14 болып тұр. Бөлімі керек енді. Так, бөлімі 22. 15 мынау. Дұрыстап қарасақ 18. Мынау 19. Жалпы шарларды табу үшін барлығын қосып шығамыз, иә? 22 қосылған 15, қосылған 14. Қосылған 18, қосылған 19. 88 болады екен. Әзірге 2-ге ғана қысқарта аламын. Сонымен А жауабы екенін анықтаймыз. Дальше. Так. Мынау жаңағы есеп. 10 километр 10 километрден бөліп жүретінше. Мына жердегі тыны табу үшін 10-ды біз бастапқы жылдамдыққа бөлеміз. Мұнда кейінгі жылдамдыққа бөлеміз. Барлығына кеткен уақыт жоспарлаған тығы уақыттан 15 минут. 15 минут дегеніміз 4-тен 1-ге азаяды. И мынаның өзін біз 20 бөлінген V деп алдық тының өзін. Сонда енді V-ның орнына жауаптардан қоя отырып біз тапқан едік. Вот тең 8 болып шыққан еді. Қаласаңдар теңдеу алып шешіңдер. Қаласаңдар осылай теңдеуіне орнына қойып таба салыңдар. Кеттік. 5 оқушыдан 2 кезекші таңдау десе ол 5-еуден 2-еу таңдаймыз. Ол 10 шығады. Ары қарай кете береміз дейді ме?
Мұнда 3К плюс 2, 3К бөлсе 2 қалтып қалатын сандар. Міне 2, 5, 8, бай шетінде 3 қосылып кете береді. Енді бізге 50 деген санды қайықта тұрады дейді. Енді 3 қосып кете берсек те болады. Ең оңай тәсілі. Енді 50 деген қатты үлкен сан емес. 35-ке 3-ті қосып кете берейік. 38, 41, 44, 47, 50 дейді. Міне 50-дің орнын таптық. Ол міне бірінші қатар, екінші қатар, үшінші қатар, төртінші қатар, бесінші қатардың ең бірінші нүктесі. Бесінші қатардың бірінші нүктесі. Так. Түсінбесіндер айтыңдар балалар. 10. 29-ға еселік. Екі таңбалы сандардың қосындысы дейді. 29-ға еселік. Мысалы, 29-ға бір есе үлкен ол 29-дың өзі. 29-дан 2 есе үлкен ол 58. 29-дан 3 есе үлкен ол 87 болады. 29-дан 4 есе үлкен дейтін болсақ, ол 116 болып кете ме? Ол екі таңбалы, үш таңбалы өтіп кетеді. Болды міне. 29-дың еселіктері, именно екі таңбалылары осы үшеуі. Осы үшеуінің бізге несін тап дейді? Қосындысын тап дейді. 29 қосылған 58, қосылған 87. 174 болып тұр. Ал енді екінші жақта 28 санның екі таңбалы бөлгіштерінің көбейтіндісі дейді. Бұл жерде бөлгіштері деген. Енді бірінші 28-дің жалпы бөлгіштерін жазып шығасылайық. 28 так. 1-ге бөлсем 28 шығады. 2-ге бөлсем 14 шығады. 3-ге бөлінбейді. 4-ке бөлсем 7 шығады. Ары қарай қайттан 7-ке бөлсем 4 шығады деген сияқты қайталанады. 2 таңбалы бөлгіштері мынау 28 бен 14 қана екен. Осы екеуінің бізге не істейді? Көбейтіндісі дейді. Оны табу үшін біз 28-ді көбейте саламыз 14-ке. 392. Енді осы екеуінің арасында байланыс қандай байланыс бар? Так. Екеуін қоссақ 0 болады дегенге келіспеймін. Мынаған келіспеймін. Мынаған 117-ні қоссақ ва шығады дейді. Мынаған 7-ні қойсақ ол 1-мен аяқталып қалады. Ал біздің жауабымыз 2-мен аяқталып тұр мына жағы. Келіспеймін. Так. В-ға 121-ді қоссақ А-ға тең болады дегенге мүлдем келіспеймін. Е екен ғой. Көрініп тұр екен ғой. Мында. Еселік пен бөлгіш деген ереже. Еселік деген бірнеше есеге көбейтіп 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 отырасың. Бөлгіш деген қандай сандарға бөлінеді, сол сандарды жазып шығасың. Сосын есептің шарты. Так, 11-ші есеп. Так, мына жерде А-ны есептеп алайық бірінші. Минус 3-тің квадраты ол плюс 9 болады. Плюс 9 2-ге көбейтсек 18 болады. Модулі бар, екеуін көбейтсек плюс 15-іміз шығады. X үлкен Y деген жоқ. Так. Так. Е болады онда. Мынау 2-ге көбейтсек 30 болып 18-ден үлкен болып кетеді дегенге келсеміз. Басқа амал жоқ. Так, ары қарай. Так, 12-ші есеп. Кестеде соңғы 5 жылдағы нандай-нандай мектептердің түлектер саны көрсетілген. Кестені пайдаланып мектеп бітірушілердің саны ең көп болған жылды көрсетіңіз. Мектептерде емес, жылды көрсетіңіз дейді. Енді қарайық. Біз жылдар бойынша есептейміз. Бірінші 2014-ті есептейік дегенде. Так, бірінші қатар бойынша мен былай қарайшына. 5-ші мектеп ең көбі мына жерде. 15-ші мектеп ең көбі мына жерде. 20-ші мектеп ең көбі мына жерде. Осы үш қатарды ғана есептейін. Қалған қатарлар конкурент бола алмайды. Конкуренция 0 оларда. Так, енді. Так, бірінші қатарда 45 қосу 30 қосу 25. Ай, 45 деп айтып жүрмін ғой. Айтып жүрмін ғой деп тағы бір рет айтып жүрмін ғой. 100 болды енді. Мына қатар енді.
Так. 90 болды менімше. Дұрыс қоссам, мына қатарымыз. Тоқсан сегіз болды. Ең көбі 2014. Келісесіңдер ма? Келісеміз деп қойсаңдаршы. Жарайды. Қарап отырмын да, мен кейде қателесіп кететін бар. Келісеміз дейді. Жарайды, келіскендерің дұрыс. Так, 1 литр сүттен, 1 литр сүттен анша грамм қаймақ, 1 литр қаймақтан анша грамм сары май. Ош, 100 литрден бастап есептей берейік. 100 литр сүттен қанша сары май кетеді? 1 литрден 150 грамм болса, 100 литрден 100 литр десе 100 есе көп қой, ә? Осынша грамм кетеді. Сары май алуға болады. Енді бұдан қазір не істейміз енді? 1 литрде 1000 грамм бар дейтін болсақ, бұл қазір 15 литр бола ма? 15 литр десек, енді 1 литрден 300 грамм алынатын еді ғой. 1 литрден 300 грамм сары май алынатын еді ғой. Енді 15 литрден десе біз 15 есе көп бола ма? Ай, тағы да осыдан шықты ғой. И бұны килограммға айналдырған кезде не болады? Фунг болады, е? 4,5 болады екен. Окей, да? Екі рет пропорция құрдық қой. Екі рет пропорция құрдық. Ары қарай. Цифрлары әртүрлі деген мынау дегеніміз бағана ең үлкені болатын. 980 еді. Цифрлары әртүрлі, соңы 0 мен аяқталу керек. 5-ке де 10-ға да бөліну үшін мында 120 еді. Азайтқанда 860 шыққан еді. Алдыңғы нұсқада ғана келді бұл есеп. Так, 15. Ауданы 4 сантиметр квадратқа ең көп дегенде қабырғалары 3-те 5. Онда не ғой? Так, бітті, бітсіз басаша қазір. Бұл жатты шығып кетеді бұның. Не көргеміз. Аудан айттым ғой, істе береді бұл. 20-да 20 ғой, бұл. Енді 3-те 5 дегеніміз қандай да ол? Кішкентай да. Бір жағы 3, бір жағы 5 та. Соны біз былайынан істейік. Үштерін былай қаратып жіберейік. Ең соңғы 5-терін былай қаратып жіберейік. Сонда барынша сиімді болады. Сонда қарайық, мына жақтан 5-еуін қалдырып кетсек, мына жақта 15-сіне 15 қалады ғой 20-ның. Оған үштердің 5-еуін, мындайлардың 5-еуін сыйдыра аламыз. Міне, 5-еу кетеді. А былай қарай 4-еу ақ кетеді, 20 болу үшін. Міне, былай қарай 4-еу ақ кетеді. Сонда мына жердің өзіне, мына жоғары жақтың өзіне 20 шығып кетіп тұр. Мына жердің өзі 20 шығып кетіп тұр. Енді төмен жағына ше, төмен жағына былайынан нешеу кете алады қазір? 20-ға дейін, 18-ге дейін 6-ау кете алады. Сонымен 20 плюс 6 болады. 26. Так, жарайды, кеттік уже. 16. 4-тен қабырғалы шаршының периметрі 36 десе, оның қабырғалары 9-дан. Уже мыналар да 9-дан. Жұлдызшаға 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9-ың 8-ін қолданамыз. 78 сантиметр. Жұлдызшаның периметрі деген кезде ішіндегі 9-лар есептелмейді. Соны ұмытпаңдар. Так, 17. Кестеде оқушылардың байқау тестінде математикадан жиналған ұпайлар көрсетіліп тұр. Алған ұпайлардың медианасы десе, медиана десе, өз суретімен жазамыз. Ең біріншісі, ең кішісі 20 міні. Бірден сызып тастайын, чтобы жазғанымызды біліп отырайық. 20-дан кейін 24. 24-тен кейін 25.
26 28 30 tağı da 30 var eken. İyi 34. Yen qarañdar. 1 2 3 4 5 6 7 8. Biz 8 oquşunu tügel jazdıq pa, sonda qarap koyaq. 3 4 5 6 7 8 boldı. Häzirge dur jazdıq. Şinde qalıp ketse uje esepti özgertip jeret. Sonda olsa bir tügeldip alğan durs. Ösü retmen jazıp alğanız. Endi ne qalatın? Mına yaqta 3-ün bir tastap alayın. Sonda ortada 2 qalıp ketet. 26 men 28'in däl ortasında 27 var. Oh. Qalay ketti. Normal şar endi. Tak, ar qaray. Idısta 4 qiyar. Osunday esepter bolmaydı da. PR qızanaq dep. 4 qiyar, 1 qızanaq, 2 piyaz. Aspaz atsa qaramay alınan kökönüslerin kem degende her türünen mindetti türde bir-birden, her türünen bir-birden şıgu. Tak bizde piyazın şıgu qiyin, piyaz şıgu üçün bizde mınalar tausılu kerek. Olar tausılıp 5 qızanaq tausılat, odan kiyin barıp, 4 qiyar tausılat, odan kiyin barıp, piyazdan her türü sonunda bana birbirini alamız bizde sürabatkan bir-birden denginin. Sonunda biz jalpı 10 alıp koyup biz o. Bire vaqtta oşun de. Bәрін төге салу керек еді ұлтшы дей ма. Ал 19 кеттік. 1 минутта оқыған сөздердің саны көрсетілген. Окей. Қай оқушы оқыған сөздердің саны барлық оқушылардың 1 минутта оқыған сөздердің медианасы ретінде алуға болады. Мынау да жаңа есеп. Так, медианасы кеттік. 60-тан бастаймыз. 60 70 70 80 90 100 100 7 оқушы. 3 4 5 6 7 оқушы ортада 80 қалып кетеді. 80 дегеніміз ұланға сәйкес келеді. Т жаңа ең нұсқасында келеді бұл есеп. Так, соңғы есеп. Суретте гүлзардың тік төрт бұрыш пішінді бөлігінің ұзындығы 2.6. Ол мына жері 2.6. Ені 2. Мына жерін 2 деп жазайын да, а мына жерін мен радиус ретінде 1-1 деп жазайын. Толық қара сызықпен десе, уже мына ішіндегі сызықтарда есептеледі. Мынаны сол үшін жазып қойған. Әшейін периметр десе, сыртын ғана есептейтін екен да, а бұл жерде іші де есептеледі. Ұзындығы керек дейді. Так, екі шетіндегі мына екеуін бір шеңбер ретінде қарастырамыз. Onun radiusu 1-1 ekenin gördük qazi mini. Şeңбер ұзындығы 2 pi r formulası. 2 1 şeңбер қамтиды. И pi-дің мәнін 3 деп аласыңдар дейді өзі беріп қойған. Сонда бізде 6 шығып тұр. 6 сантиметр шығып тұр бұл. Енді мына ортадағы 4 бұрыштың периметрі қанша болады? Ол 2 көбейтілген ұзындығы менен енін қосамыз. Ол 2 көбейтілген 4.6 тең 9'da 2. Oğan kosamız endi jalpı uzunluğun tapqan kezde. Ne boladı? 15'te 2 boladı. 15'te 2 boladı. Da jawab. Al, ikinci nusqada ayaqtaldı. Qanday suraqtarın var?